Аларда би күй көрвеніне қош келдің. Рахмет. Енді естіп атырмыз. Осы сенің ғылыми тақырбың да біздің бүгінгі тақырбымызбен үндесе екен. Мынау шығыс, мынау Шыңжаңдағы қазақтардың күй мектебі туралы үлкен диссертация қорғаған екенсің. Құтты болсын. Рахмет, рахмет. Ал енді осы бүгінгі орындалатын күйің туралы баяндап өтсең. Рахмет. Енді өзіңіз білесіз, жалпы қазақтың күй мектебі өзі өңірлік, аймақтық, этникалық қоныстану ерекшелігіне байланысты бірнеше мектепке бөлінеді. Сонау академик Ахмет Жұбановтан бастап, кешегі Ақселеу ағаларымызға дейін біздің музыка танушы ғалымдар соңғы нүктелерін қойды деп айтсақ та болады. Енді сол күйшілік мектептердің ішіндегі ең ірі бір күйшілік мектеп бұл сіздердің бүгінгі тақырыпқа арқау болып отырған шығыс қазақтарындағы күйшілік мектеп. Енді шығыс Қазақстан жер жағынан өте үлкен. Үлкен, иә. Мысалға біздің Семей Өскемен өңіріндегі Алтай Тарбағатайымыздың жартысы арғы беттеде қазір Қытай территориясына қарайтын өңірде де жатыр. Енді кезінде бір өңір бір жер ғой бәрі, шекара бөліп тастаған. Енді осы шығыс күйшілік мектебіндегі ең бір керемет тармақты, тараулы болып, сиқылды күйлер болып тараған нұсқалар бұл ескі аңыз күйлері, халық күйлері деген атпенен таралып жүр. Өзіңіз білесіз, бұл жерде мынау шығыстың халқы, шығыстың қазағы енді тау жайдаған халық қой жалпы. Алтай, Тарбағатай, Іле болсын, бәрі де түгел ар жақ Баян өлкеге дейін түгел тау сілемдерін қоныстанған баяғы қазақтың көшпелі өмір салтын ұстанған қазақтар. Сақтап алған. Иә, ол жерде енді туындаған өнердің де бейнелейтін формасы, мазмұн мағынасының бәрі сол тау жайлаған елдегі аң құсқа байланысты, жер аттарына байланысты, қазақтың киелі санайтын жылқы жануарына, басқа да сол сияқты тұрмыс салтына байланысты өте кең ауқымды күйлер. Оның ішіндегі мынау аңшылық тақырыбына байланысты күйлерді өте көп. Мысалғы жорға аю, ақсақ аю, ақсақ қаз, жаралы бұғы, бөкен жарға, мерген күйі дейді. Бұлардың үлкен жақтағы мынау айтатын ойы бір. Күйлердің тақырыбына байланысты ұқсамайды, бірақ аңыз бір. Мысалға бай жігіттің бөкен жарғақ күйі менен халық күйі аңшының зарының тақырыбы негізінен үндес. Бір тақырып былай қарасаңыз. Аңға шығады, байқамай аңшылар бірін бір атып алады, немесе аңның жараланғаны, немесе аңшының жараланғаны осындай керемет тақырып арт жағы трагедиямен аяқталып жатады. Күй тілімен жеткізеді. Иә, күй тілімен жеткізіп жатады. Сондай күйлердің бірі мынау мерген күйі деп аталады. Шығыс өңірде кең таралған. Бұны кейде аңшының зары деп айтады, бірақ күйдің фактурасы бір біріне ұқсамайды. Сарыны бір болғанменен теріс бұрауда біздің музыка танушы ғалымдардың зерттеуінде батыстың тағы теріс бұрауды күйлер болсын, шығыстағы теріс бұрау күйлер болсын, бұлар енді бурдондық күйлер дейді. Негізгі әлі мына астыңғы шекте жүріп отырады да, үстіңгі шек кәдімгі гуілдеп ескен деген сияқты, иә, бос көмекші ролактар болады. Жаңа мына тартайын деп отырған мерген күй деген күйді сол типтен шыққан күйлер, сол жаңағы аңшылық тақырыбындағы. Бұл енді қазақтың баяғы көшпелі дәуірін, көшпелі тұрмысын, аңшылық кәсіп еткен керемет салт дәстүрін көрсететін күйлердің бірі ғой. Бұл нұсқа атақты Кәсімбай Құсайынұлы шерткен нұсқа мерген күйі деген. Сол күйді қалыпқа тартып өтейік.